Алматы арнасына таңғы студия төрімізге құрметті қонағымыз келіп жайғасты. Алматы қаласы Таугүл 3 мешітінің имамы Ернар Мәжен. Ернар Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Орза құтты болсын. Амин, бірге болсын. Рамазан айының алғашқы күні құтты болсын. Рахмет. Құтты болсын. Көңіл күйіңіз қалай? Маскіні шешсеңіз болады. Керемет сұхбатымыз бастайық. Жалпы енді Ернар Мырза, орзаға қалай дайындалған дұрыс? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин. Енді ораза айы мұсылман үшін ерекше ай, себебі бұл ай мұсылман үшін науқан айы, күнәсінің кешіріліп, мол қомақты сауапқа кенелетін, Алланың ризалығына бөлінетін рухани түлеу сабыр мектебі болғандықтан жалпы мұсылман баласы кез келген нәрсеге дайындықпен келеді. Біз келе жатып жаңағы бір жерге байқаусыз кіріп кетсең де ол болмайтын секілді Рамазан айында мұсылман баласы бір Рамазан біткеннен кейін келесі Рамазанға дейін сол жинаған сол уақыттағы рухани күшпен келген болса, осы Рамазан айына да мұсылман баласы өзін тәрбиелеу мақсатында, нәпсісін тәрбиелеу мақсатында және өзін рухани тұрғыда тәрбиелеу мақсатында ізденіп, оқып, осы Рамазан айында тағы да қосымша қандай сауаптар жасай аламын оразадан бөлек, тағы да ел жұртқа қандай менің пайдам тиеді деген секілді мәселелерде ерекше бір дайындықпен келеді. Рахмет. Ернар Мырза, қазіргі таңда ең көп сұранатын сұрақ ол, вакцина салдыруға бола ма ораза ұстаған адамға? Жалпы оразаға вакцинаның бір кедергісі жоқ. Кедергісі жоқ. Егер күндіз салуға мәжбүр болған жағдайда салғызған кісінің оразасы бұзылмайды. Ал егер жоқ, мен оразамды іштеңгеге араластырмаймын, ауыз ашқаннан кейін салдырам деген болса, енді ол кісі өзінің таңдауында. Сондықтан да бұл вакцина мәселесі күннің өзекті мәселесіне айналып тұр. Мына дерттен де айығып аман есен шығудың жалғыз ғана бір жолы осы вакцина болып тұр. Өйткені тарихтағы жаңағы оба ауруы болсын, туберкулез ауруы болсын, осы вакцина арқылы сейілгенін біз жақсы білеміз. Сондықтан да осы вакцина салдыртам деген кісілерге мына оразаның ешқандай оразаға зияны жоқ екендігін біз білуіміз қажет. Рахмет. Ернар Мырза, ал жалпы қай азаматтарға ораза ұстауға болмайды, болмаса бір жеңілдіктері бар деген? Дінімізде ораза ұстамауға рұқсат берген адамдардың сатылары, санаттары бар. Біріншісі әбден қартайып, қалжыраған, шау тартқан, әлі қалмаған қарт кісілер. Екіншісі, Құдай өзі сақтасын, жазылмайтын дертке душар болған ауру кісілер. Үшіншісі, жүкті әйел баласы. Егер ораза ұстаған кезде өзіне немесе нәрестесіне зиян тиетін жағдай болса, ол кісіге ораза ұстамауына болады. Ал кейбір кісілер болады, жүкті болса да кейбір ер азаматтан да мықты әйелдер болады, ол кісілер ұстаймын десе, оларға да ұстама деп айтпайды ешкім. Одан кейінгі кісілер болады, емізулі баласы бар кісілер болса, яғни келіншектер, қарындастарымыз болса, ол кісілерге де егер сүт шықпай қалатын жағдай немесе өзіне нәрестесіне бір зиян тиетін жағдай болса, ол кісілерге ұстамауына болады. Сонымен қатар әйел кісілердің бір өзінің табиғатына сай болатын бір сәтте ұстамауға рұқсат беріледі. Сонымен қатар жаңағындай уақытша ауырған кісілерге рұқсат етіледі. Сонымен қатар сапарда жүрген, жолда жүрген кісілерге ораза ұстамауға рұқсат етеді. Бірақ осы өткінші мәселелерге душар болған кісілер кейін Рамазан айы біткеннен кейін оның қазасын өтейді. Ал жаңағы жазылмайтын ауру кісілер, әбден қартайған қарт кісілер, олар оразадан босатылады, бірақ оның орнына фидия дейміз, күніне бір кедейді немесе бір мұқтажды тойдыру арқылы сол ұстамаған оразасының орнын толтыруға тырысады. Түсінікті. Қымбат көрермен, естеріңізге сала кетейік, Ернар Мырзаға қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болып жатса, біздің студиямызға хабарлассаңыздар болады. Студиямыздың нөмірі 275-0102. Ернар Мырза, ары қарай жалғастырамыз. Оразаны не бұзады? Оразаны бұзатын мәселелер әу бастан белгілі, бірақ өкінішке орай жылда осы сұрақты сұраймыз, бірақ жылда жауабын айтамыз. Бәрін ұмытып бала береміз өкінішке орай. Сондықтан да бірінші енді әтие ішіп жеу бұзады оразаны, өйткені ол біз оразада бірінші ішіп жеуден тыйыламыз. Бір. Екіншісі, енді ұлық сөздің аттығы жоқ дейді, өмір болғаннан кейін жыныстық қатынасы оразаны бұзады, оны біз жақсы білуіміз керек. Сонымен қатар негізгі осы екі нәрсе бұзады, оразаны бұзады. Бұл да жаңағы әтие біліп істеген жағдайда. Мынандай нәрсе болады, кейде пенде баласы болғаннан кейін ұмытып кетеміз, ұмытып ішіп жеп қоямыз. Бұндай жағдайда ораза бұзылмайды.
сол омытып ішіп жеген уақытымыз еске түскен кезде тоқтатып, егер аузымызда жаңағы тамақтың қалды қалған болса, оны тастап, аузымыз шайып, оразамызды арғыртай жалғастыра біреуіміз қажет. Өйткені кейбір жағдайларда біз болады, жаңа ой ақыр ішіп жеп қойдым деп, одан да жалғастырған кезде ораза бұзылып кету ықтималы бар. Сонымен қатар жаңағы тіс шаю мәселесінде немесе ауызды сумен шаю мәселесінде су кетіп баса немесе соны жұтып қойсақ, ол кезде оразаны бұзады екен. Сонымен қатар кейбір кісілер жаңағындай ине укол алады. Егер алған уколымыз адамға күш-қуат беретін, қорек беретін дәрілер болатын болса, одан сақтана тұрған дұрыс. Оразаны ауызды ашқанға дейін. Себебі ол адам баласының бойына күш береді. Сондықтан осы мәселелер негізінде оразаны бұзатын осы мәселелер. Мен бір кездері сүйгенде ораза бұзылады деп естігем. Ол рас па? Енді өзіміздің қызымызды, баламызды немесе күйеуімізді, жарымызды сүйген кезде ораза бұзылмайды. Бірақ жаңағындай сілекейіміз араласып, бір-бірі сол сілекейді жұтып қоятындай жағдай болса, ол кезде ораза бұзылады. Сонымен қатар, бұл енді сүйген кезде бір адам қозатын болса, енді содан сақтанғанымыз дұрыс болады. Ал енді осы Рамазан айында оқылатын тарауих намазы биыл карантин кезінде қалай жалпы оқылады? Енді өкінішке орай сол былтыр пандемия басталған сәттен бастап мешіттеріміз есігі жабылды немесе шектелді. Бес уақыт намазға шектелді, жұма намазына шектелді деген секілді. Енді бұл да өткінші Алланың сынағы деп біз білеміз және сенеміз. Сондықтан да біз бұл жерде мойымаймыз. Енді бастысы жан амандық болғаннан кейін, денсаулық болғаннан кейін қазіргі уақыттарда тарауих намазы ол сүннет. Сүннет намазын жамағатпен жиналып аламыз деп, егер өзімізге немесе бауырларымызға ауру жоқтар болатын болса, оның обалы бар. Сондықтан да қазір мешіттерде, қызыл аймақтағы елді мекендердегі мешітте тарауих намазы, жұма намазы, бес уақыт намазы оқылып жатқан жоқ, өкінішке орай. Ал енді тарауих намазды әркім өз үйінде әулетімен, бала шағасымен оқи береді. Тамаша. Ал енді қай күні біз қадір түнін қарсы аламыз? Қадір түні жалпы пітір садақаның мөлшерін айтып жүрсеңіз. Мөлшерін айтамыз. Қазір бірінші сұраққа қадір түнінің енді қадір қасиетіне айта кететін болсақ, қадір деген сөздің өзі біздің төл тілімізге, мәдениетімізге бөлек жат тіл емес. Қадір деген сөздің өзі бізге қадірлі, ардақты, қымбат деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар араб тілінде қадір деген сөз белгілену, немесе тағдыр деген сөзді қарап болсаңыз, тағдыр мен қадір сөзі екеуі бір-біріне жақын сөз. Сондықтан да тағдырлардың белгіленетін, тағдырлардың жазылатын сәті болғандықтан, және пайғамбар Құранда айтылғандай мың айдан да артық қарап тұрсаңыздар, 83 жыл 4 айға парапар, бір кісінің ғұмырына парапар, сондай бір қасиетті Алланың күн түні екен. Бұл түнде жасалған әрбір құлшылық сол мың айда жасалған құлшылықтың көлеміндей сауапқа кенелдіреді. Бұл негізінде Рамазан айының 27-ші түні деп белгіленеді. Бірақ Рамазан айы мұсылман күнтізбесі бойынша біз айдың санауымен жүргендіктен ол жылына 10 күн нестеп шегерлік біледі. Байқасаңыздар, былтыр 10 күн кеш тұтып едік, биыл 10 күн ерте тұтып жатырмыз. Келесі жыл тағы да 10 күн алдыға қарай жылжи береміз. Сондықтан да Рамазан айының 27-сі. Ал енді біздің күніміздегі қолданып жүрген календарға сүйенетін болсақ, 7-сінен 8-іне қараған түні қадір түні деп есептейміз. Сонымен қатар енді басқа риуаяттарда айтылады, Рамазан айының соңғы 10 күндігінің ішінде дейді. Сонымен қатар соңғы 10 күннің ішіндегі тақ күндерде дейді, және соңғы 3 күннен іздеңіздер деген. Себебі халқымызда да мынандай сөз бар: әр түніңді қадір біл, әр көрген кісіні қадір біл дейді. Себебі біз кез келген түнде Рамазан айының ішінде қадір түніне дөп келуіміз мүмкін. Сол секілді өмірде де кездескен, бәлки мән бермеген, кейде менсінбеген адамдарымызда қадір қызыр алейхиссалам болуы әбден мүмкін. Сондықтан да біз әр түнімізді қадір түніндей, әр көрген кісімізді қадір көргендей құрметтесек, қиласақ жаман болмаймыз. Керемет. Енді пітір садақа. Пітір садақасы мәселесіне келетін болсақ, пітір сөзінің өзі этимологиялық мағынасына келсек, бұл фитр деген сөз жаратылыс, табиғат деген мағынаны білдіреді, жалпы адамның жаратылысы. Фитр садақасы дегеніміз бұл қазақша айтқанда бас садақасы, жан садақасы. Күнімізде қолданып жүрген әрбір жаңағы, мысалы әсіресе көлігіміздің, тұрып жатқан үйіміздің жылына налогын төлейміз. Әсіресе үлкен жаңағындай моторы, қозғалтқыш үлкен көліктердің қаражатын тіпті 400 мың, 500 мыңға төлеп жатқан жағдайларымыз бар. Бұл енді бір символикалық түрде бір мұсылманның жан садақасы деп берілетін жылдық бір садақа. Оның мөлшері де халықтың жағдайына қарай ең төменгі мөлшер жаңағы бидайдың ұнның 2 килограмм ұнның мөлшерімен бекітіледі. Күнімізде 420 теңге. Ал енді жағдайы бар ауқатты кісілер болатын болса, сол қарапайым халықпен теңеспей-ақ, жаңағындай мейіз, 2 килограмм мейіз қанша болады мысалға, немесе құрманың
2 килограмма қанша болса, солай бергені абзалырақ болады. Бұл жаңағы Рамазан айы кіргеннен бастап айт намазы оқылғанға дейін де берілетін мұсылманның міндеті болған пітір садақасы. Себебі пайғамбарымыз сасам айтады, кімде-кім пітір садақасын бермесе, ол кісінің ұстаған оразасы қалықтап тұрады дейді. Яғни қабыл етілмей қалықтап тұрады. Сондықтан да бұл біздің бір символикалық түрде беретін, бір-бірімізге жәрдемдесетін, көмектесетін және бізді жақсылыққа жанастыратын садақаның бір түрі. Және осы айда садақа беру арқылы біз өзге айда да садақа беруге адам баласын баулайтын бір садақаның түрі. Тамаша. Рахмет. Енді қымбат көрермен, сіздерге хабарландыру айта кетейік. Біздің Алматы телеарнасының төрінде әр жұма сайын Алматы қаласының имамдары қонақта болады. Дінімізге қатысты сұрақтарыңыз болып жатса, біздің студиямызға хабарласыңыздар. 275-0102. Сіздердің сауалдарыңызды, сұрақтарыңызды біз әлбетте күтеміз және барынша жауап беруге тырысамыз. Ернар Мырза, сізге көп-көп рахмет студиямызға келіп, бүгін осындай керемет ақыл-кеңесіңізді айтқаныңызға. Орза қайта тағы да құтты болсын. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Күніңіз сәтті өтсін. Әмін, баршаңызға. Жақсылықтар.